Сәлем, құрметті достар. Видеоны көрместен бұрын каналға тіркел де лайк бас. Достар, заңғар қашан келеді екен, ё? Бір видео түсіру керек ше, вообще идея жоқ. Видео дедім ба? Видео дедім ғой, давай, давай. Маған бір идея келіп тұр видео. Че там, қандай идея? Короче, 24 сағат 5 теңгемен көреміз. Достар, мынау 24 сағат 5 теңге күн көреміз дейді. Немен? Это, Немен, немен, немен? Шарт бар. Қандай шарт? Ертең. Ереже бар дейді, достар. Ереже, жекпе жек еді ғой, ереже бар дейді мынау. Ең 5 теңгеге кім ең көп зат алады? Ең көп зат алады, иә. Сол, короче, ұтады. Ұтады. Достар, короче, қара. Егер сен А, айта бер. кімдікі үлкен, это, көп зат болатын Аха. болса, онда мен саған желание қоямын, сен оны орындайсың. Егер сенің затың көп болатын болса, мен, сен маған қоясың желание. Давай, келсін, достар, мен ұтуым керек сіздер үшін, достар. Аха. Бастадық па, да, кеттік. Десең. Все, давай. Достар, короче, кеттік. Барайық. Так. Мен по-любому ұтамын, достар. Мына өзінше ұтамын дейді, достар. Никак ұтылу деген жоқ менде. Ұтылу деген жоқ менде дейді, достар. Ұтылу деген. Ай, достар, мен шапка киіп алайын, ұстай тұршы. Короче, магазинге барған соң жалғастырамыз. Иә, иә. Міне, оның қазір үш заты бар. Кеттік, ана касса жақтан басқа заттар бар. Соған заттар қазір үшеу. Міне, жатыр. Биг Бон аласың, может? О, мында хот дог, басқа да заттар қарап. 340 жете ма маған 200? Точно уверенсің ба? Так, көріп отыр, достар. Жарнама. Достар, мына жақта не болып жатыр да? Это очередь. Иә, очередь. Біз оның үшін аралап жатырмыз, қарағандысың. Касса жақтардан да көрсек. Қазір емес, қазір. Соңғы алатын кезде ғана көрейік. Қазір емес. Так, Кет, кет. Не заттар ма? Достар, сіздерге жарнама істеп кетейін. Короче, осы магазинге келіңіздер. Иә, Күшті прям. келіңіздер. Да, осылай. Аты қалай еді? Свобода ма? Осылай, Свобода. Кәдімгі Абая, Күшті. Абая 8-де. Абая 8, Свобода. Этот, би этот. Тримска, Тримикс, соған напротив. Келіңіздер. Вот, короче, заттар топ. Прям Свобода десе Свобода. Стоп, Так, Давай. так. Мен все, достар. Төрт затын алды. Иә, жетеді деп ойлаймын, болды. Иә. Одан көп керек емес. Так, осындай заттарын алды. Так, так. Так, бізге қазір мына жақта очередь. Так, заттарың құтты болсын. Қазір мен бірақ көп зат аламын. Мен по-любому ұтамын. Қорықпа. Уайымдама. Так, міне кириешки. Ана Болды, болды, сосын осы көрсетесің. Көп фрукт не? Короче, достар, менде 450, ой, 460 шықты ма, қанша? 400. Ендігі кезекте заңғардың очереті, енді заңғар алады. Қазір көреміз, көреміз, достар. Ой, менде жаңа 470 теңге болды. Ең бірінші, достар, мен ап арзан сок аламын. Ап арзан. Мынау қанша болды жаңа? Жаңа? Білмеймін. Да. Так. Мына қымбатырақ кетеді. Так что, достар, мен не аламын? Тофик, тофик, тофик. Тофик. Сосын, сосын не аласың? Достар, ол тофик алды. Көреміз қазір кім көп зат алады. Мә, достар, мен ұтылған сияқтымын ше. Қымбат. Давай. Арада 5 видео өткен соң. Все, достар, міне. Мен бірінші мынауымды жейін деп жатырмын. Халық, халық не? Халық хот-дог. Міне. Сосын, короче, өзімнің Ол чипсы жейді. Хот-дог жейді. Так, Давай, сосын. а? Давай, былай. Вот, Иә, да, жылы. губам киіп алшы. Вообще жынды болады. Короче. Кет, анау коридорда тұрайық. Ішіне кір. А, давай, давай. Иә, болады ғой кіре беріп. Иә. Кеттік, достар. Достар, міне, короче, өз чипсін жейді. Иә, мен Мынау өзінің хот-догын жейді. Халық, халық, халық. Халық хот-дог. Халық шығарған хот-дог жейміз. Иә, достар, міне қазір Өте күшті болады біздің. Қып-қызыл кнопканы сұр қылып кетіңіздер, достар. Осының астына почти бір 10 мыңдай лайк жиналса, просмотр. Онда екінші тест шығар. Точно. Иә. Осы. Мына вот, короче, біз, достар, затымызды жейін деп жатырмық. Енді жей келе тост айтып кетсек дейсің. Мынау енді өзім, мен ұтылдым ғой, өзімнің желаниям маған айтты, мен орындаймын. Так, мен, достар, менде бір идея болған, ұтқан кезімде қандай желание қоямын деп. Мен, короче, осы алған 500 теңгем бар ғой. Сен, короче, маған Каспиймен 500 теңге аударасың. Жарайды, келістік. Осы Скриншот көрсетемін, достар. Көрсетеміз, достар, қорыққан жоқ. Ал, короче, біздің бірінші зат кетті, чипсы мен хот-дог. Достар, мен екінші затымды ашайын деп жатырмын. Екінші заты кириешки. Мен әлі бірінші затты тауысқан. Так, короче, мынаның уже үшінші заты кетті, менде уже үш мың. Достар, екеуінен қайсысы күшті? Тофик или лимонад? Екеуін Мен комментарийға тофик алсам біледі, ё. Короче, тофикпен. Так, былай көрсетейін. Мына. Так. Жазып кетіңдер комментарийға. Ұмытпаңдар. Далаға шығамыз, достар, болды. Иә, уже далада жүру керек чуть-чуть тағы да. Кішкене ауа жұтып, уже кириешки жеп, уже аузым сасып Иә. Деу керек қой. Сіздерге тағы да жарнама деп айтып отыр. Шынымен мына не екен, е? Так, достар. Так, так, так. Түрім көрінбей тұр, иә? Көрінбей тұр, көрініп кетеді ғой. Так, мен осы жерде су ішіп алайын чуть-чуть. Так, достар. Күте тұрмын, достар. Су ашайын. Менікі бүйтіп басталған. Е, қайсына? Таш, таш. Айхан. Сағат 10-нан бастап кешкі 6-ға дейін. Почти 6-ға шейін. Олар 4-тен 6-ға шейін жүреді. Тофик. Е, ма. Мә, почти уже 4-5 сағат өтіп қалды. Әлихан қайда жоғалып кетті десеңіздер, мен мындамын десем. Ана, достар, сіздерге қазір бір тест атады. Міне. Ласкай, ласкай уши и кушай суши. Достар, қазір чуть-чуть болса ойнаймыз. Фикс Прайсын алып. М, Что там, қайтамыз ба енді? Қайтамыз, достар. Сау саламатты болыңыздар. Видео аяқталды. Көп, көп жүріп қалды деп ойлаймын. Сағат часов. Көп жүрді, көп мына заттарымызды алдық. Келіскенде шартты да орындайық. Иә, Сіздерге қазір лақтырып беремін. жіберемін. Көрсетемін, отчет, почет, бәрін көрсетемін. Давайте, достар, ұнаса, лайк басыңыздар, комментарийға бағанағы қай сок күшті, соны жазып кетіңіздер. Достар, этот, ұнаса, подписка. Сұр, былай қып-қызыл болған, бүйтіп қызыл болып тұрса, тұрасыңдар да, сұр қойсыңдар. И колокольчик басыңдар, бірінші көресіңдер видеомды. Ал ендеше, достар, сіздермен Заңғар және Әлихан. Давайте. Міне, достар, Заңғардың желаниясы бойынша мен оған 500 теңгені лақтырып жібердім. Болды, осымен бізде видео аяқталды. Сау саламатты болыңыздар, каналға подписаться етіңіздер.